Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұржігіт Бақтай. Достар, бүгін апталық влог. Каналымда видео шықпаған өте ұзақ уақыт болды. Оның да себептері бар. Онлайн сабақ болды. Онлайн сабақта вообще азаннан кешке дейін отырдық. И тағы да басқа себептер болды. Сол себептермен біраз уақыт видео шықпай қалды. Дәл қазір астына түсіп, лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Ал біз кеттік. Короче, достар, үйге келдік. Кірейік. Міне, достар, үйге келдік. Телефон зарядкасы аз болып тұр, қазір зарядтап алайын, сосын видеоны жалғастыратын боламын. Давай, достар, мен сабағымды жазып болдым. Сағат 3-тен 15 кетті. Отыра беріп, аяқтарым мен мойындарым ауырып кетті, қолдарым кішкене үйіп. Кішкене жаттығу жасап тастайын, бой жазып алайын. Нормально болып қалғансың ғой. Че-то шөлдеп кеттік қой. Суға тойып кеттім. Сырт жақта, үйдің арт жағында шабдалы бар. Ойбай, кішкене шабдалы түсіпті. Міне, шабдалының ағашын көрмесеңіздер болса, бірақ білетін шығарсыздар. Мыналар жасыл, әлі осы жасыл күйінде түсіп жатыр. Негізі бұлар уже пісіп қойғандар. Неге жасыл болып тұр десеңіздер, қазір мынау көлеңкеде піскен. Мына жақта үй бар, мына жақта да үй бар, содан күн түспеген, содан жасыл күйінде пісіп жатыр. Кейбіреулері уже сары сары болып кетір. Міне, міне, все, осы болды. Осы бесеу ақ түскен. Қолды жуайық. Өйстіп салып жүрмін ғой камераны. Кір сабын. Все, достар, сағат 5-тен 58 кетті. Енді кешкі ас ішетін уақыт келді. Оны түсірмей ақ қояйын, оны видео түсірмей ақ қояйын, ешкімге қызық емес деп ойлаймын. Қазір сырт жақта машина күтіп тұр, сонымен тіске баратын боламыз. Тісімізді емдетуге бара жатырмыз. Вечериночка. Міне, келдік. Достар, мен тісімді емдеттім. Мына жақ сезбей тұр қазір, дұрыс сөйлей алмай тұрмын. Машиналар гуілдеп өтіп жатыр, өтіп жатыр. Қалада пробка ғой. Ой, ең жұрт жаңағы тұрып тұрып қайтып келе жатыр енді тістен. Достар, уже 1 қазан. Қазір сағат 8:30 болды. 9-дарда әдеттегідей онлайн сабақ басталады. Онлайн сабақты түсіре алмаймын, бірақ онлайн сабақ оқып жатқанда сіздерге қызық емес шығар. Барлықтарыңыз онлайн сабақ оқисыз ғой қазір. Достар, мен завтрак ішіп алдым. Енді кеттік онлайн сабаққа. Онлайн сабақ та бітті, барлық сабақты жазып қойдым. 9-да басталды да, 6-ға дейін болды ғой. Сағат 6-тан 38 кетті. Қазір біз, достар, тіске баратын боламыз. Кеше де тіске барғанбыз. Ол кезде оң жағындағы тісімді емдеткен болатынмын. Қазір сол жағындағы емдетпекшімін. Сол сырттағы вид осындай болып тұр. Алматы. Күннің закатын түсіре алмадым, сәл ертерек бастау керек еді. Сол, достар, бүгін тағы да тісімді емдетуге баратын боламын. Міне, достар, шығып бара жаттық. Акош келатыр. Аниматорсың ғой. Всем привет. Алматыда сағат 19. Текущее время 16 часов. Крик өйстіп жүрміз. Жатам, не дейсің? 2 жас бақтысың. Иіс қуатын әдеті бар ол. Қиял. Всем привет. Біз қазір влог түсіріп келе жаттық та, бізге идея келді. Желание ойнаймыз деп. Сулифа жасаймыз. Кім ұтылса, соған тапсырма қоятын боламыз. Ал, давай, кет. Давай, желание айт. Қазір осы жерде адамдардың көзінше айқайлап өлең айтасың. Адам көп. Жерде бір адам жоқ. Как раз. Мне нравится вот. Нажми на плей. Блин, стрёмно. Игнор, Реакция игнор жоқ қой адамдарда. Игнор ма? Сулифа. Осыны қандай тапсырма қоясың? Не қалайсың? Давай ана ағашқа шығасың сен. Ағашқа шық. Қайсы? Анау ағашқа. Алма? Ё. Типа обезьян. Сен ағаш тұтып қалмасын ана жерде. Сулифа. Мә, Акошың кезек кезек болып жатыр ғой. Саған тапсырма. Осы жолда сен манекен сияқты қатып тұрасың. Еще образыңды өзің таңдаймын мен. Да, бір қолыңды өлтіресің. Бір қолыңды өйстіп тұрасың. Реакция жоқ адамдарда. Кішкене камера скрипін ұстаймын. Қатырып кететін боламын. Егер де көретін болсаңыздар, осыны көрсетсеңіздер болады. Реакция жоқ қой ешкімде. Ай, болды, орындадым. Сулифа. Тағы да мен қоятын боламын. Әзір сен кез келген сыныптасына звондайсың да, соған пранк жасайсың. Кез келген пранк, өзің не дейсің, өзің білесің енді. Кім өзіне салады? Ну, давай Аминаға тогда. Амина деген класстасына звондайын дейді. Давайте-ка былай істейміз, типа, ол мектептің қасында тұрады да. Иә. И типа айтамыз, мен курткамды ұмытып кеттім, менде қазір жаурап жатырмын, типа, можно сенің үйіне барамын деген сияқты или че? Давай, давай. Да, кетті гудок. Дауысын жауып қой бәрі. Алло. Алло, Амина. Не ғой, не істеп жатырсың қазір, үйдесің ба? Мен бағана таксидан мектептің қасынан түсіп қалдым да, и такси мені тастап кетті мектептің қасынан. Мен қазір звондап тұрмын, дауыстар естіліп жатыр ғой машинаның. Мен курткам, сумкам бәрі таксиде қалып кетті да, и вот мне сейчас холодно, во-первых, и во-вторых, мен ақша бәрі жоқ, только с собой телефон ғана. А, барайын ба саған? Келші, пожалуйста, маған. Қазір. Мен мен ана метрода. Тұра тұр, тұра тұр. Қазір тұра тұр, мамамның сұрайын, тұра тұр. Хорошо? Бір минут тұра тұр. 5 минут тұра тұр. Таксида несі бар менің, Яндекс таксидің номері? Иә, бар. Қазір тұра тұр онда. Қазір тұра тұр. Мам, бір нәрсе істеп жатыр едім. Хорошо. Қазір мамамнан сұрайын. Қазір мен мамам барамын да, именно мен голосовой қосамын, ана не динамик қосамын да, сен айт, хорошо? Осындай осындай дейді. А то мен Сеніп қалған ғой пранкқа. Мен ойламадым, маған давайте просто мамасынан сұрайды да, и сөз қабылдап қалады ше. Нағыз тұрбы деген осындай болу керек қой. Қиындықтан көмектесіп. Пранк деп сөйтіп айтты енді. Қазір бір минут. Алло, Амина, мен ойнамай ойнамай тұрмын, серьез қабылдап қалдым да, ё-моё. Да? Ойнап айта саламын ғой, прикол түсіріп жатқанбыз ғой. А, Капец. да? Пранк. Я ж тебе верю. Пранк, пранк, бұл пранк. Рахмет, Амина. Ага, давай, пока. Давай, пока. Ертең қосымша келеміз ғой да. О, вот это настоящая подруга. Сулифа. Аямайды ау қазір. Каналдың атын айтасың да, типа, қатты айқайлап айтасың, маған тіркеліңіздер деп, прям қатты, как раз машина көп, пробка, айтасың, давай. Жарайды, көрейік енді. Арнаға тіркеліңіздер. Комментарий жазып, лайк басып. И лайкпен қолдап кетіңіздер. Ана жақта апалардың бәрі қарады сол. Сулифа жасап тек. Сулифа. Тағы мен не істеймін мен? Сен телефон бар ғой, чехолын бәрі қойып қойса, и көреміз, бірақ сені алып кете ма. Давай, давай. Главный телефон емес, чехол тұрады. Давай, кет. Ой, бүйтіп қойшы. Қазір мына адамдар ар жаққа кетіп жатыр. Мына жақта адам жоқ. Мынаны өйстіп беспалевно қойып кетеміз да, үстіне бір жапырақ қойып кетейік. Все, міне, достар. Просто отырып әңгімелесіп отқанда. Бәрі чехол қарап кетіп жатыр ғой, бірақ ешкім алған жоқ. Достар, міне, түсіре алмай қалсам, мына скрытный камера бар. Лайк, лайк. Адам айтма деп. Бір адам қарады ғой, ё, көрдің ба? Адам ұзақ қарап тұрды, я прям. Ұзақ қарап тұр, еще ұстады бүйтіп қарап тұр, қайтадан қоя салды. Төңкеріп, төңкеріп жапырақ қоя салды, вообще. Е, камера. Все. Бұл вообще беспалевно болды, мына камера ашық жүр ғой. Ана адамдар көрді, Телефон ана көрінбейді. көрді, бүйтіп өтіп кетті, сосын қайтадан тұрады деп прям алып тастап қарады ғой. Е, сол аяғына тиіп кетті ғой. Осы пранкті ары қарай жалғастырамыз. Ой, до конца не болар екен көрейік. Достар, қазір мына жерде бір адам келатыр. Телефонына қарап кетіп жатыр, көрмей қалды. Мә, бағана адамдар алайын деп тұр, алмай тұрмай кетті. Ұстап, ұстап, бұрып, бұрып еще. Төңкеріп кеткен ғой. Қазір мына жақта бір адам келатыр. Осы телефонмен түсіре алмай қалсам, мына жерде тағы бір скрытный камера бар. Соны көреміз. Алайын деп бүйтіп қайтадан қойып кетті, көрдің. Достар, короче, пранкімізді болдық. И қазір тісті емдететін кез келді. Жаман болады. Достар, мен емдеп болдық. Жағым ештеңе сезбейді ғой. Енді үйге қайтамын. Міне, достар, уже 2 қазанда келді. Қазір сағат 3 болып қалды. Уже сабақтардың барлығын оқып болдым. Достар, сабақ білімімен, видео қызығымен, ал күш спортпен. Турникке бармаған 2 күн болды. 2 күн. Қазір үйде PlayStation ойнап отыр. PlayStation футбол ойнап отыр, бірақ мен футболға қызықпаймын. Кішкене жатып енді Brawl Stars ойнаймыз. Достар, сіздер Brawl Stars ойнайсыздар ма? Ойнайтын болсаңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Нет слов. Достар, бүгінгі видео соңына жақындап қалды. Егер де осы видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басыңыздар, комментарийға өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Нұржігіт Бақтай, сау болыңыздар. A broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship.